Енді бұл тойға келгенде бір ән салмай қайта алмаймыз. Сондықтан мынау аналардың мерекесіне, қыз келіншектердің мерекесіне арнап бір екі үш шумақ өлең оқып берейін, қабыл алыңыздар. Біз еркектер әйелдерсіз қайтерек, бізге тамақ, жылы жұмсақ жай керек. Әйелдердің арқасында еркекпіз бір-бір үйде болып жүрміз бәйтерек. Әйел деген шөлді басар дәріміз, балтырсызда бас ауырса дәріміз. Бір әйелге үйленеміз, бірақ та төрт әйелден дәмеліміз бәріміз. Алыптарды туатын да әйелдер, киіміңді жуатын да әйелдер, жалқауланып жатып алса ерлері, ақша тап деп қуатын да әйелдер. Мәз болады сенімдерін ақтасақ, дәмді болыпты тамағың деп мақтасақ. Біз еркектер айналамыз бойдаққа, үйімізде 40 қадам аттасақ. Әйел жайлы талай-талай бар аңыз, әйелдермен биік біздің бағамыз. Сұлу көрсек сұқтанамыз, алайда жарымыздай сұлу қайдан табамыз? Қай кезде де салтанаты сай елдер, әйелдерін құрметтеген әй ерлер, еркектерді еркелеткен, ер еткен, жасай берсін қыз келіншек әйелдер.